Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде қоғамға қызмет жобасы аясында баскетболдан қайырымдылық шоу-матч ұйымдастырылды. Жергілікті сенім оңалту орталығын қолдауға бағытталған спорттық сайыста мектеп оқушыларының командасына жергілікті мемлекеттік орган басшыларының, мәслихат депутаттарының, спортшылар мен қоғам белсенділерінің құрамасы қарсы шығып, жиналғандарға әдемі ойын көрсетті. Химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі қоғамға қызмет жобасы аясында ауқымды қайырымдылық акцияларын өткізіп тұрады. Жобаның мақсаты өскелең ұрпақты қайырымды болуға тәрбиелеп, қоғамның өзекті мәселелеріне көпшілік назарын аудару. Биыл зияткерлік мектеп баскетболдан шоу-матч форматында қайырымдылық іс-шарасын ұйымдастырды. Жалпы айтатын болсақ, әрине, біздің Назарбаев зияткерлік мектебі 15 жыл ішінде жұмыс атқарылса, басты мақсаттардың бірі біздің оқушыларымыздың бойында тек қана академиялық құндылықтар, академиялық дағдыларды қалыптастыру ғана емес, сонымен қатар әрине осы адамгершілік, мейірімділік сияқты құндылықтар, дағдыларды қалыптастыру. Осы жағынан бүгінгі осы шара бұл бағытта біздің істеп жатқан жұмысымыздың жақсы нәтижелерін көрсетіп отыр. Қайырымдылыққа көпшіліктің назарын аударту үшін оған түрлі топтардың өкілдері, соның ішінде жергілікті атқарушы органдардың басшылары, депутаттар, спортшылар, мектеп түлектері және ата-аналар атсалысты. Мектептің бұндай бастамасын қолдағандардың бірі Арман Бердағұлов. Мен баскетболмен мектеп жасынан айналысып жүрмін. Мектепте жоғарғы оқу орнында оқығанда да сол университет үшін баскетбол ойнап жүрдік. Енді хобби ретінде жұмасына бір рет достармен жиналып, осындай балалармен жиналып ойнап жүрміз. Жұлдызды команданың құрамына кірген жерлестеріміз соңғы бір ай көлемінде ойынға қызу дайындық жүргізіп өз шеберліктерін шыңдай алды. Құрама сапына кірген әлем чемпионы Жанат Жақиянов қайырымдылық шарасына орай өзінің былғары қолғабын аукционға лот ретінде ұсынды. Бүгін баскетбол шоуына шақырды. Шерде біз бүкіл осы қаражат, жиналған қаражат қайырымдыққа барады. Сонда енді осындай шаралар жиі болып тұрсын. Мен шақырған кезде әрине келістім. Өзімді бір қолғап сәткемді алып келдімді. Қайырымдылық іс-шарасының қорытындысы бойынша сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндердің қажетіне 1,885,000 теңге жиналды. Қаражат сенім оңалту орталығының бір жылдық жалға алу құнын өтеуге жұмсалатын болады. Ұлан Ыдырыс, жаңалықтар қызметі.